Павлодарлық делегация өткен ғасырдың 30-шы жылдарындағы аштықпен байланысты Павлодардың Ертіс өңірінің тарихи жадына экспедицияға барды. Мұндай ескерткіштер Екібастұз өңірінде де өте көп. Саяхатты қорытындылау үшін қонақтар достық үйіне келді. Онда жергілікті этномәдени орталықтарының өкілдерімен, тілшілермен және қоғам қайраткерлерімен кездесті. Алғашқы жұмыстары біз осы ашаршылықта қайтыс болған, айтысылықта қырылған халықтардың орындарын көрейік, содан карта істейік деп, оған қойып кішкене осы бейнефильм істейік, одан кейін бір жинақ шығарайық деген мәселемен осы міне бір жол болды. Павлодар Ертіс баянауыл өңірінің барлық аудандардың, облыстың барлық қалалардың, ауылдардың барлығын аралап, соның алғаш жұмысты бастадық. Бұл енді Екібастұз қаласына келіп отырмыз міне сол жұмыспен. Бүгін сіздерге көптеген рахмет, қарсы алып, көмек беріп жатсыздар. Енді осыны ашу кейін ұрпақ қалды біздің міндетіміз. Екібастұздықтарды ата әжелерінің қиын кезеңдер туралы әңгімелерімен бөлісті. Ашаршылықтың әулеті үшін өте қиын болғанын Зару Оспан қызы да еске түсірді. Мен енді әкемнің айтуымен, әкем Оспан деген кісі Түрте ауылында молда болған, ағалдан әлі екі кісі болған ғой, ташмаған ғой, Оспан. Содан аштық жылында әкем оның да ағасының да әйелі қайтыс болып кеткен. Ташмағамбеттен екі бала болған, Нұрым Нүриден деген. Содан әке айтатын, балам нанды қадірлеңдер, біз аштықты көрдік, осындай адамдар қайтыс болып кеткен. Жан сауғалап, Сепбірайға кеттік дейтін. Сол Сепбірайда пойызда келе жатқанда Нұрым деген ағам кішірек болған. Нан сұрап жылай берген ғой. Сонда Нұрымның әкесі Ташмағамбет ашуланып, сенің көргеніңді, өлгеніңді көрмейін деп, жеткіп келе жатқан пойыздың терезесінен лақтырып жіберген баланы. Содан әкем көп ойланбастан секіріп түсіп, әлхал не керек дейтін жарықты. Таңға жақын баланы тауып алдым дейді. Баланы тауып алсам, жылап-жылап бір шөптің түбінде ұйықтап қапты. Бала шошып кетеді ғой деп, ұйқысынан оянғанша тосып отырдым дейді. Бала оянды, бірақ аяғын баса алмайды дейді. Ұршық-ұршық біткен екен дейді жамбастан. Содан енді өзі де кедей, өзі де аш адам. Белбеуімді шешіп алып, баланы арқама таңып алып, ол кезде 10 үй бір жерде, 5 үй бір жерде қазақтар отыра береді дейді. Бір ауылға келдім дейді. Сол әке өзі сондай тақуал адам болатын, біреудің жыртығын жамап, аяқ тігетін. Сөйтіп күн көрдік дейді. Сөйтіп енді аштық басылып, халық бір-біріне қосыла бастаған ғой. Содан ағам жаңағы Нұрым деген ағам өмірінің аяғына дейін, соңына дейін аяғы бір жақ аяғы кем болды, қисық болды. Сонда жаңағы ағама кісілер сұрақ қояды ғой, мынау аяғыңызға сіздің не болған? Сонда ағай айтатын, бұл аштықтан қалған белгі ғой дейді. Басқа ештеңке айтпайтын. Брифингтің басқа қатысушылары да өз оқиғаларымен бөлісті. Мұндай кездесулер мен экспедициялар үнемі өткізіліп тұрады деп жоспарлануда.